Ұлытау облысында азық-түліктің бағасын негізсіз көтеру дерегі анықталды. Заңсыздық қаржы мониторинг агенттігі қабылданған алдын алу шаралары нәтижесінде тоқтатылды. Нәтижесінде Жезқазған қаласындағы 12 мектепке дейінгі ұйымдарында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын сатып алу жоғары бағамен жүзеге асырылғаны белгілі болған. Бұл ретте 17 миллион теңгеден астам қаржы үнемделді. Жезқазған қаласының 12 мектепке дейінгі ұйымдарында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын жеке кәсіпкерден сатып алу жоғары бағамен жүзеге асырылғаны анықталды. Өндіруші зауыттан тұтынушыға дейінгі бағаның айырмашылығы: қант 147%, қарақұмық жармасы 150%, айран 135%, нан 274%, тауық жұмыртқасы 51%. Қабылданған шаралардың нәтижесінде өнім берушімен қосымша келісімдер жасалды. Оның қорытындысы бойынша нан, ұн, қант, өсімдік майы, айран, қарақұмық, күріш, сәбіз, пияз, тұз, жұмыртқа және картоп сияқты 12 атауға бағаның төмендеуі қамтамасыз етілді.